Резида Зарипов үш дистей ұлғымырын қолыққа медицина көрсетуге бағышлай. Уақыт ауылынан зор шия тұрақ пунктына 3 шақырым юл өтіп барау яратқан ішіне. Фаплары шоқтай тузған бұла 1998 елда салынған бинаны бүгін барлық шартлары болған үр яңа медицина учреждениесі алыштырды. Зуршияларда медицина учреждениесі ашылуына зорығып көте. Бүгінде алар сенішлерін ешірмәділер. Мында шиста жылы яқты де фикірлері білен ортақлаштылар ауыл халқы. Папа у нас существовал, старый был инде. Мы очень рады этому открытию, что такой малочисленный марийский народ вот для нас построили такой шикарный, можно сказать, в наше время, цивилизованный фельдшерский пункт. ФОП ашу тантанасында 6-шы шақырлыш Татарстан Республикасы Дәулет Советы Рәйсі орынбасары Марат Ахметов та қатнашты. Ол соңғы йылларда елімізде республикамызда һәм районда сәлеметлік сақлау өлкәсіне иғтибарның артуын, алға таба да тормақта болған проблемаларның оңай хәл ителешегін белгіләп өтті. Ғымумән, бұл программа республикамызда ғәмәлде. Һәм бик кирәкле программа, менә авыл кешесе белән аралашкан вакытта да шушы олы шия халкы белән дә бик хуплыйлар бу программаның барлыгын. Дөрес биредә эшләүче ул пунктның хуҗасына да бик бәйле икән, менә аны да биредә бик яраталар, бик халыкчан һәм бик теләп яратып башкара үз хезмәтен, әле хәтта бүген авылга да, күрше авылга да хезмәт күрсәтеп. Программа шли республикада, алдағы елларда да шлейшек, инде аның исеме де президент программасы деп атала. Аның үстіне яңадан келесі елдан тұтынып, ил көлемінде яңадан ауыл жерлерінің комплексті өсіші программасы ғамәлге кірешек. Аның да мақсыз бір үнәліші ауыл жерінде міне бірінші ел медицина қызметі көрсету тармағын өстіру программасы сонда да қоралған. Демек, әлі міне бұл сәлеметлік сақлау системасындағы аның мадди жерлігін өстіру бойынша әлі икілете яңадан көбірек құлаш білән ішлерге мүмкіндік бар деген сөз. Шуңа күрә бұл іш дәвам етешек, һәм инде халық сәләмәтлеге біздің Россия үшін ол иң мөһим проблемаларның берсе. Менә бирде ашқан уақытта мен әйтіп өттім, бинихаят зур илебіз, никадәр территория, ә халқыбыз біздің оның ул илін тутырырлық түгел. Шуңа күрә һәр кешенең сәләмәтлеге, кешесіннән олысына кадәр, ул дәүләт өчен бик кадерле шәхес булырга тиеш. Соңғы йылларда районыбызда модулі 17 ФАП түзілді. 2 фельдшерлік акушерлік пункті ФКУ функциялы өзәкілерді орнашқан. Қотмыш ауылында пунктта капитал ремонт ясалды. Бірсі Сукашыда яңа ФАП иғанашылар ярдәме білән түзілді. Этот ФАП у нас по счету в районе 21 ФАП. А если среди модульных, это 17 фельдшерско-акушерский пункт. Мы сегодня собрались вот открывать село Большишии. Начато было строительство в 2018 году, но пришлось открывать в этом году приходится. В этом году еще у нас в Албаево мы закончили. Вот, наверное, в течение месяца получим лицензию и откроем еще в село Албаево фельдшерско-акушерский пункт. Среди модульных, как я уже сказал, у нас 17-й ФАП. По программе еще у нас в МФЦ в составе клубов 2 ФАП, Баскан и Нижние Оки. Еще у нас капитальное строительство было фельдшерско-акушерского пункта в Катмыш и за счет спонсорской помощи село Бирсу-Цукаши. Қызыл тасма кеселді зұр шия ауылы ФАПы тулы күшіне ішілі башлады. Олы барлық заманшы тілеплерге жауап берен. Берді қолық қабірінчіл медицина санитар ердем күрсет үшін барлық шартларда тудырылған. Хазір 358 кіші оңайлы шартларда түрлі дәуіла процедуралары профилактик шыру өте алам.